Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Жансая. Бүгін сіздерге қытырлақ қатпарлы нанның рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге видеоның соңына дейін үзбей көруіңізді сұраймын. Таза ыдысымызға тұзымызды, құмшекерімізді, бір дана жұмыртқамызды, суымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Ерігенше тұзымыз. Араластырып болған соң алдын ала тартып қойған ұнымызды саламыз. Ұнды бірденен салып жібермеңіздер. Бөліп саласыздар, орташа тығыздықта қамыр илейміз. Дәл осындай тығыздықта болады қамырымыз. Қамырымызды илеп болған соң бетін жауып 10 минутқа қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Бір бума көк пиязымызды майдалап турап аламыз. Дәміне қарай дәмдеуіштер себеміз. Тұз себеміз дәміне қарай. Араластырамыз да бір шетке қойып қоямыз. Қамырымыз 10 минут тұрды. Қамырымызды домалақтап алып 4 бөлікке бөлеміз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, қазақша каналдың одан ары дамуына септігіңіз тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып, сонымен қатар осы видеоны достарыңызға, туысқандарыңызға жіберіп бөлісуді ұмытпаңыз. Видеоны соңына дейін көруіңізді сұраймын. Төртеуін осылай домалақтаймыз. Үш бөлігін алып қоямыз. Бетін жауып бір шетке. Бір бөлігін жаямыз. Ұнды сеуіп отырып. Менің каналымда неше түрлі дәмді рецепттер бар. Қатпарлы нанның да басқа түрлері де бар. Сонымен қатар пирогтардың, торттардың, салаттардың, қысқа арналған салаттардың, компоттардың рецепттері бар. Ыстық тағамдардың рецепттері бар. Кәуаптың рецепті бар. Каналыма кіріп өтіп көрсеңіздер болады. Қамырымызды дәл осылай жұқа етіп жаямыз. Астындағы дастарханымыз көріну керек. Қамырымды жайып болдым. Енді ортасына ұн себемін. Бір-біріне жабыспас үшін бір шетке қойып қоямын. Енді екінші қамырымды жаямын. Дәл сондай жұқалықта жаямыз бұны да. Қамырымды жайып алдым. Сармайымызды ерітіп, бетіне жағып шығамыз. Бір тегіс етіп жағып болғаннан кейін жаңағы дайындаған салмамызды саламыз. Салмамызды екі бөлікке бөлеміз. Бір бөлігін саламыз. Салып болған соң жаңағы бірінші жайған қамырымызды бетіне жайып шығамыз. Жайып болған соң жаңағы сармайымызды тағы да бетіне жағамыз. Жайып болдық. Енді қамырымызды бір шетінен бастап осылай ұзынша етіп кесіп шығамыз. Кесіп болған соң бір шетінен бастап мен көрсеткендей етіп, бірінің үстінен бірін осылай орап шығасыздар. Керегімді дәл осылай орап алдым.
Міне дәл осындай болып шығады, әдемі болып. Менде осындай 6 штук шықты. Ұнды сүйіп отырып, енді қаттамамызды жаямыз. Ұнды тым көп сеуіп жүрмеңіздер. Ең бастысы жабыспайтындай етіп сепсеңіздер болғаны. Табамызға 100 грамм сұйық майымызды құйып, кішкене қызған соң пісіреміз. Орташа отта пісіресіздер. Майға пісіргіңіз келмесе, астына 1-2 ас қасық сұйық майды құйып жеріп, қаттамаңызды салып, бетін жауып пісіріп алсаңыздар болады. 2 бетін аунатып. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, қазақша каналдың одан ары дамуына септігіңіз тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып, сонымен қатар осы видеоны достарыңызға, туысқандарыңызға жіберіп бөлісуді ұмытпаңыз. Дәл осылай пісіріп алдық. Міне қытырлақ болып пісіп шықты. Міндетті түрде жасап көріңіз, ас болсын.